Бөкенбай Қарауылы. Бөкенбай Қарауылы даңқты қолбасшы, тарихи тұлға, айбынды саясаткер, азаттық үшін күрес жолында жанын құрбан еткен батыр. 1710 жылы Дүрбін Ойрат тарапынан қатер туған кезде Тәуке хан Қарақұмда бүкіл Қазақ ордасының құрылтайын шақырған туралы тарихтан белгілі. Құрылтай мақсаты жоңғарларға қарсы күш біріктіру болатын. Өкінішке орай, құрылтайға жиналған ел ағалары айтса келе салысуға кете бастайды. Не Еділге көшіп, Еділ қалмақтары тәрізді орысты паналайық, не өз жерімізде отырып, жоңғарға басы байлы берілейік деуден басқа уәж таба алмайды. Осы тұста ортаға жай оғындай атылып табын Бөкенбай батыр шығады. Бөкенбай кейбінің жағасын дар айырып, қылышымен қарнын тіліп жіберіп, жерге қылышынан қанын тамызып тұрып, қаным тамған туған жерді жауға бермейміз. Ұлан байтақ жерімізді кімге тастап, кімді паналаймыз? Ұлымызды құл, қызымызды күңеткенше қан майданда неге өлмейміз? Өлмей беріспейміз. Кіші жүздің кесімі соғыс деп айғай салады. Жұрт ту көтеріліп, Қазақтың батыр билері рухтанып еңсе көтереді. Жиналған жұртта делебесі қозып, көкке қылыш көтеріп, аруақ, аруақ, алаш, алаш деп күңгіренеді. Сол құрылтайда Бөкенбай Қарауылы қалмақ басқыншыларына қарсы күрес жүргізу үшін біріккен қазақ әскерінің бас қолбасшысы болып сайланады. Қазақ ордасының тарихында тұңғыш рет ұлыс тағдыры хан мен сұлтанға емес, қара қылыш батырға сеніп тапсырылады. Дүрбелең майданда Бөкенбай батыр бастаған қазақ әскері 1711 жылы қалмақтарға тойтарыс беріп, 1712 жылы Ойрат ұлыстарының шегіне басып кіретте біраз қоныстарын қайтарып, үлкен жеңіске жетеді. Бөкенбай батыр алып денелі өте мықты, аруақты адам болған екен. Бізге жеткен аңыздарда Бөкенбай батырдың жекпе-жекте қарсыласының тек басын шауып алатыны туралы айтылады. Қазақ пен қалмақтың бір соғысында Бөкенбай батыр қалмақтың аңықай деген батырмен жекпе-жекке шығады. Астына ақ боз атын мініп алып, қарсыласына қылышпен екпін деп шауып барып, аңықайдың басын шауып жібереді. Аспандап ұшып бара жатқан басты найзасымен түйреп, қарсы шептің ортасына екпінмен кіріп кетеді. Бұны көрген қалмақтардың зәресі ұшады. Қазақтар болса атойлап, жауларына бет қояды. Шақшақ Жәнібек пен Тама Есет бастаған батырлар Бөкенбай батырды жаудың арасынан тартып алып шыққанда батыр 16 жерден жараланған екен. Ол кезде жекпе-жекке шығатын батырды аттан түсіп қалмасын деп таңып байлап тастайды екен. Батыр 2 күннен кейін есін жиып, аңы қайдың басы қайда деп сұрапты. Қасындағылары басты қалмақтардың алып кеткенін айтады. Сонда елінің болашағын ойлаған батыр өй атаңа дәлет, ит қалмақ қайта шабатын болды-ау деген. Сонымен қатар Бөкенбай батыр 1726-1729 жылдардағы бұланты, бөленті, аңырақай, қалмақ қырылған тағыда басқа соғыстарда жоңғарларға қарсы қол бастап, барлығында жеңіске жеткен. Бөкенбай батырдың ерлігі туралы заңғар жазушы Әбіш Кекілбайұлы үркер романында жазған. Әсіресе Әбілқайыр ханмен тізе қосып 30 жыл бойы сыртқы жаумен жаға жыртысқаны және 1742 жылы сәуірде түркмендермен болған шайқаста ерлікпен қаза тапқандығы туралы толық баяндаған. Ордабасыдағы жиын туралы да үш алаштың туын тағы да азуы алты қарыс үйсін тұрып, арғын тұрып, алшын тұрып күні кешегі табындардың көсемі Қарауылы Бөкенбай ұстады делінген. Бөкенбай Қарауылы Қазақтың көрнекті жазушысы, әдебиет зерттеушісі Мұхтар Мағауиннің қаламына да арқау болған. Жазушы Қазақ тарихының әліппесі атты еңбегінде батырдың ерлігін кеңінен баяндаған. Онда Бөкенбай батыр Әбілқайыр ханның қасында аса ықпалды, халық алдында ерлігі, мәрттігі, абыройлы және айбынды тұлға ретінде бейнеленеді. Бөкенбай 1741 жылы 500 адамнан тұратын жасақпен түркмендерге жорық ұйымдастырады. Ол осы жорық кезінде түркмендермен болған шайқаста қаза тапқан. Қазірде Ақтөбе облысының Ырғыз ауданындағы қыраттың бірін халық Бөкенбайдың құрметіне Бөкенбай шоқысы деп атап кеткен. Аңыз бойынша Бөкенбай Қарауылы Ақтөбе облысы Байғанин ауданының Жарқамыс ауылында жерленген. Бөкенбайдың атасы Жиембет пен әкесі Қара, ұлдары Тіленші және Есенаман, немересі Жоламан да батыр болған. Барлығы да қазақ жерінің тұтастығы үшін күрескен баһадүрлер. Бөкенбай батыр
қазақ ұлтының тағдырында орасан зор орны, өлшеусіз еңбегі бар тұлға. Ұлтқа ұлы өнеге қалдырған Бөкенбай батыр мен ұрпақтары әрқашан мақтанады. Серік Әбілжанов.